Сәлем, ханымдар! Сіздермен мен бүгін бала күнімізде жейтін, өте сүйсініп жейтін алма тәттісін жасаймын. Өте дәмді болады, балаларыңызға жасап беріңіз. Ол үшін бар болған үйде алма және таяқшалар және бір стақан қант қажет болады. Отқа жарты стақан суымызды құйып, оның артынша қантымызды саламыз. Қантымыз ерігенше оны отта ұстаймыз. Қант еріп, осындай көбікшік болғанша қозғап тұрамыз. Өзіңіз қалаған түсте красителіңізді қосып, тағы да жақсылап краситель езілгенше қозғаймыз. Жақсылап осылай қозғап, алмаларымызды таяқшаларына тығып, дайындап қоямыз. Одан кейін дайын болады. Алмаларымыздың барлығын видеодағыдай жасап, салқын жерге қойып, балаларыңызға ұсынсаңыз болады. Өте дәмді болады, өте керемет. Жасап көріңіздер.